Мәссаған айтеуір дегенде Америкадан келе жатырм. Барып үйімді көріп қайтайын, өткенде үйге келмей келе қанша уақыт болды бар ғой, базар жоқ. Америкада шынымен де күшті жауын қайтмай ғой, Лос-Анджелес қаласы деген өте ыстық екен. Күнге әбден күйіп кеттім ғой, енді үйге барып өзімнің заттарымды көріп қайтайын. Менің үйіме ешкім кірмеген шығар сонша уақыттың ішінде. Әк, мен жерге келіп қалған сияқтымын. Үй мынау немене түсінбедім, менің үйім бе шынымен де? Үйіме полициялардың бәрі не істеп тұр мына жерде? Менің үйіме бір бандит тұрып жатыр ма деп? Әк, барып көріп қайтайын, алдымен менің үйіме бір кіріп кеткен ғой шынымен де. Әк, кірейін мына жерге, есікті жауып тастаған ғой мына жерге кәдімгі. Е, ашыңдар есікті. Е, тоқта, тоқта, сен кімсің? Түсінбедім. Е, сен кімсің деген несі? Мен бұл үйдің иесімін ғой. Сендер кімсіңдер? Полиция мырзалар не істеп тұрсыңдар менің үйімде? Сен сонда не, бұл үйдің иесісің бе? Не түсінбедім. Е, бұрын мен тұрғам мына жерде. Е, мына жерге келгенде ешкім жоқ болды ғой. Мына жерде сен тұрмадың, өтірік айтпа. Е, полиция мырза, шын айтамын, мына жерде менің үйім болған. Менің атым Франклин болады. Мынау менің үйім болған. Қанша жылдан бері тұрып жүргем. Сіздер не үшін менің үйімде жүрсіңдер? Түсінбедім. А, сен тұрдың ба? Енші жарайды, айтайын. Біздің өзіміздің полицейский үйіміз бұзылып қалды бар ғой. Ішіндегі тұр басына су ағып кетті. Енді ол жерге тұру мүмкін емес. Сол үшін біз осы жақын таудың үстіне сенің үйіңді көшіп келе деп шештік. Енді мына жерде біз тұратын боламыз. Мәссаған керек болса полицейский мырзалар ема, сонда мен қайда тұрамын? Түсінбедім. Мен Америкадан демалып енді үйіме келейін десем, сендер бәрің басыласыңдар ғой менің үйімде. Болыңдар, шығыңдар, бұл менің үйім. Давайте, ашыңдар есікті. Түсінбедім. Е, жігіттер, кіргізбеңдер стандартаны. Мәссаған полицейский мырза, түсінбедім. Ема, мынау ұрып жатыр ғой мені. Басы жоқ, ұрмаңыз, ұрмаңыз. Не болып қалды? Түсінбедім. Саған айтып тұрмын ғой, бұл жерге кіруге болмайды деп. Түсінбейсің бе не? Саған айтып тұрмын, бұл полицейскийлердің жері, бұл жерге бөтен адам кіруге тыйым салынады. Түсініп тұрсың ба? Мәссаған керек болса сонда менің үйімді полицейскийлердің станциясы жасап саған. Неге ғой, базар жоқ, мына жерде менің үйім есігі бар еді. Ал бұлар болса мына жерге бұзып тастап, мына жерге мынандай полицейскийлердің үйлерін салып тастаған сияқты бар ғой. Шынымен де өйткені мына жердің бәрін қазір полицейскийлер қорғап тұрғандықтан енді мен бұл жерге кіре алмайтын сияқтымын. Өйткені кіретін болса мына бастығы шынымен де тағы да соғуы мүмкін бар ғой. Базар жоқ, өте қауіпті екен. Енді не істесем болады? Мәссаған, мен енді үйімді қайтадан түсінбедім. Мынау менің үйім ғой, өзімнің сүйікті үйім еді. Енді қазір мына жерден кететін болса мен қайда тұруым мүмкін? Соны түсінбедім. Е, білмеймін, өзің біле бар, түсінің бе? Енді менің шатағым емес, бұл менің үйім. Полицейскийлердің енді бұлында жаңа станциясы, осы жерде бандиттерді қамайтын боламыз. Мәссаған керек болса базар жоқ. Жарайды, енші кеттім ал. Бірақ мен бүгін қалай болса да осылардың бәрін үйде қуып шығуым керекпін. Өйткені мына үйім деген қанша жылдан бері тұрдым, сол үшін бұл үйді мен өзіме қайтарып алуым керек. Мәссаған, енді полицейский мырзалар қалай қосамын екен? Базар жоқ, тек барып көріп қайтуым керек. Алдымен кімнен барып сұрап қайтсам екен? Біреулермен ақыл сұрап қайту керек сияқты. Өйткені полицейскийлер менің үйімді алып алуы мүмкін емес қой. Базар жоқ, олар сонда басқа үй таппаған ба? Түсінбедім. Біздің Лос-Сантос қалада көптеген үйлер бар, соның ішінен менің Франклиннің үйін ғана тартып алған ғой. Мәссаған керек болса мен Америкаға кетіп қалған кезде олар ойлаған сияқты ғой, деймін, менің үйім бос деп. Сондықтан олар сол үйді басып алған сияқты бар ғой, ешкім жоқ болғандықтан. Енді мен қалай болса да қазір ол үйді өзіме қайтарып алуым керекпін. Бірақ та қайтару үшін мен олардың бәрін қалай қуып шықсам болады? Олардың қолында автоматтары бар, қару жарақтарының бәрі қоршалған. Сол үшін мен оларды енді бірдеңе істеп біреуге айтуым керекпін бар ғой. Сол кезде олардың бәрін менің үйімнен қуып шығарып өз үйіме тұрып қалай болса да қайтарып алуым керекпін. Так, енді қой кет, мына жаққа барып қазір өзімнің достарыммен сөйлесіп қайтпасам? Полицейскийлер ана жерде көп бар ғой. Сол үшін мен оларға қарсылықты шығару үшін тағы да адамдар жинауым керекпін. Осы жерде бандиттер тұрады деп естіп едім. Сол үшін барып көрейік, шынымен де мына жерде бандиттардың әлемі бар ма екен? Шынымен де әлде басқа жерде ме екен? Так, көрейік, осы жерде бандиттардың бәрі өмір сүреді деп естідім. Так, қайда кетті? Міне тұр екен ғой. Мәссаған керек болса ема, мына жерде шынымен де бандиттардың өте қауіпті ғой деймін. Базар жоқ. Мынау кім? Түсінбедім. Ә, түс давай көліктен. Ой аға, ренжімеңіз, мен сізге бір көмек сұрау үшін келіп едім. Мен қандай көмек? Түсінбедім. Қарапайым адам бандиттардың қаласында не істеп жүр? Ә, ой аға, мен сізден бірдеңе айтайын деп едім. Анау менің үйімді полициялар басып алды бар ғой. Мен олардан адам сияқты айтып едім, босатып беріңізші деп. Олар болса шықпай жатыр менің үйіне, ұрып соғып тастады. Енді не істеймін мен? Шатағым қанша? Кет әрі. Өзіңнің проблемаң ғой, түсінің ба? Ой, мен қалай болса да үйімді қайтаруым керекпін. Сол үшін сіздердің көмектеріңіз керек болады. Жігіттер, сендерде қару жарақтар бәрі бар ғой. Солардың бәрін қуып атып тастасаңыздар дұрыс болар еді. Мен сіздерге болса бір 100 мың доллар берсем бола ма? 100 мың доллар дейсің ба не? Так, жігіттерге де негізінде зарплата төлеу керек бар ғой. Жарайды, жарайды, келсем. Ал қайда үйін көрсет? Ой аға, жүріңіз, көрсетсем әрине. Бірақ та ол полицейлер өте көп бар ғой. Сіздердің күштеріңіз жете ма? Ей, қорықпа сен. Біз мына қаладағы ең бірінші бандиттарымыз бар ғой. Бізден мықтысы ешкім жоқ. Мәссаған керек болса шынымен де сіздерге келетініңізді соны біліп едім бар ғой. Ема, сіздердің арқаңызда қазір үйімді босатып алатын болдым. Жарайды, жүріңіз, кеттік. Ал сізге 100 мың доллар төлеуге дайын. Бірақ та үйді алдымен босатыңыз, жарай ма? Сосын бірақ беретін боламын. Әйтпесе ана полицейскийлер мені шықпайтын сияқты ғой деймін. Давай алдыға шық тезірек, көрсет қай үйіңді. Ей аға, болды болды, сен машинаға отыра беріңіз, кеттік. Ал давайте, жүріңіз, жүріңіз тезірек. Так, енді мен үйіме әйтеуір дегенде апарып қазына бандиттердің арқасында мен олардың бәрін қазір қудырып шығаратын боламын бар ғой. Жақсы болды, полицейскийлер әйтпесе үйден шықпайды шынымен де. Қайда ғой, көрсет тезірек. Ей, жүріңіз, жүріңіз тезірек. Мәссаған, қазір енді сіздердің күштеріңіз жетсе болды ғой. Е, қорықпа сен, бізде пулемет бар, көрдің ба міне, бәрін атып тастайтын боламыз. Мәссаған, шынымен де пулемет пен ана полицейскийлердің бәрін қыратын болсаң жақсы болады. Өйткені олар қазір басқа көмектерін шақырмаса болды бар ғой. Так, кеттік, ал тезірек барайық. Әйтпесе қазір полициялардың бәрі кетіп қалуы мүмкін бар ғой. Сол үшін тезірек барып ана бастығы тұрған кезде сөйлесіп тастау керек болды шынымен де. Енді оларға қазір бір қорқытып жіберсең өздері қашып кетеді деп ойлаймын. Бірақ сонда да олармен жақсылап қойып сөйлесу керек сияқты бар ғой. Өйткені ол үйді мен қайтармайтын болсам шынымен де мен үйсіз қаламын ғой. Сондықтан қалай болса да ол үйді қайтарып алуым керек өзіме. Міне міне, осы жақта жақын қалдық, осы жерде. Қайсысы көрсет, мына жерде м?
ма? Болды-болды, осы жерде түсейік, қазір полицияға көріп қоюы мүмкін бар ғой. Сол үшін абайлы көріп мына жерде. Өйткені полициялар қазір басқа көмекшілерін шақыратын болса, шынымен де қауіпті болуы мүмкін. Қайыс көрседі, үйің қайда? Міне-міне, осы үйді басып алған көрдіңіздер ме? Полицейскілердің бәрі басып енді кеткісі келмей тұр менің үйімнен. Ма, мына жерде полициялар көп қой, шынымен де жігіттер қару-жарақтарын дайындаңдар қазір. Так, жігіттер сендер не істейсіңдер? Сонда атасыңдар ма не? Әрине, атамыз қазір бәрін бар ғой. Айттым ғой мен мына қаладағы ең мықты гангстермін деп, сол үшін қазір бәрін қаратын боламын. Так, енші, давайте ата беріңіздер, ал мен болсам мына жерде қарап тұратын боламын, жарай ма? Өйткені қазір маған оқ тиіп кететін болса, шынымен де мен үйіме кіре алмай қалатын боламын. Сол үшін осы жерден тұрып қарап тұрайын бар ғой. Қазір мына гангстерлер атып бәрін қыратын сияқты ғой, шынымен де. Енді гангстерлер шынымен де бәрін атпаса дұрыс болар еді, өйткені үйіме кіруім керек мүмкін қалай болса да. Ал жігіттер атыңдар, давайте қару-жарақтан дайындаңдар, атыңдар, атыңдар, полицейскілерден бәрін қырыңдар тезірек. Мынау кім ғой, тағы да түсінбедім ә? Қазір сендердің бәрін қыратын боламын, мә, саған керек болса бандиттар, мә, саған. Давайте атыңдар, полицейскілер, давайте атыңдар. Ема, мыналарға не болған еді, түсінбедім, басы жоқ, полицейскілердің таяқ қалды. Мынау полицейскілерге күш жете ма десем, мүлдем күш жетпейді ғой, полицейскілер мықты екен ғой. Кім ана бандиттар шынымен де қуып шыға ма деп оларға үміттеніп тұрсам, олардың мүлдем күш жетпей қалды бар ғой. Ема, шынымен де өте қауіпті полицейскілер екен бар ғой. Мыналарды енді үйден қуып шығару қиын болатын сияқты ғой, шынымен де. Мына бандиттар қайдан келгені түсінбедім, ә? Мә, санаға не болып қалды, түсінбедім, бандиттер келді ме не? Қара, біздің жаңа үйімізге шабуыл жасады мына бандиттер бар ғой. Бірақ та өзім ақ бәрін атып тастадым, көрдің бе? Бізді үйден ешкім қуып шығара алмайды бүгін. Мә, сан керек болса шынымен де бандиттардың енді әлсіз екен сіздерден қарағанда. Өйткені мықты полицейге екенсіз бар ғой сіздер. Айттым ғой міне, біздің ең мықты отделение осы жерде орналасқан. Сол үшін бұл жерде менің жігіттерім ең мықты жігіттер осы қаладағы. Мә, сан керек болса шынымен де енді менің үйіме ең мықты жігіттер жиналған екенсіз бар ғой. Жарайды, полицияға онда сол жерде бола беріңіз. Ал мен болсам мына жаққа барып өзім жүріп қайтайын бар ғой. Мә, сан енді бүгін қазір қайтадан басқа шара қолдану керек. Өйткені полицейскілерді бандитті тоқтата алмады ғой. Енді оларды не тоқтату мүмкін, соны түсінбедім мен. Сан ешқандай автоматтың күші жетпейді. Қазір барып қалай болса да бірдеңені сұрастырып іздеп қайту керекпін. Енді қайтадан не іздеп қойсам болады? Полицейскілерді бірдеңе іздеп үйден қуып шығару керекпін бар ғой. Өйткені үйден қумайтын болсам бүгін менің ұйықтайтын жерім жоқ бар ғой. Сол үшін қалай болса да үйден шығарып жіберу керекпін да, содан кейін олардың бәрін үйді босатқызу керекпін. Өйткені қазір үйден айырылып қалатын болсам шынымен де менде басқа үйім жоқ бар ғой. Сол үшін қалай болса да ол үйді өзіме қайтарып алу керек. Так, енді қазір тағы да қандай шара қолдан көрсем болады? Өйткені ешқандай бандиттардың күші жетпейді. Енші оларға қазір басқа мықты бір адамдардың күштері керек сияқты бар ғой. Бандиттардың да мықтысы керек. Енді оны іздеп көру мүмкін қалай болса да, енді барып көріп қайтайын. Достарының айтуы бойынша осы жерде бір ферме бар деп айтып еді. Мәссаған оның жолбарыстары бар деймін. Қазір жолбарыстарын барып айтып көру мүмкін шынымен де. Так, осы жерде сияқты бар ғой. Ассалаумағалейкум аға. Уағалейкум ассалам. Мынау көмекке тұрған түсінбедім. Ой аға, маған сіздің көмегіңіз керек болып тұр. Мына үйде жолбарыстар бар деп естідім осы жерде. Менің жолбарыстарым бар. Саған жолбарыстарыма не керек түсінбедім, ә? Сатып алайын деп тұрсың ба не? Ой, жоқ, маған сіздің ана жолбарыстардың күші керек болып тұр. Бірақ ана менің үйімді полициялар басып алды. Соны жолбарыстарыңызды жіберіп үйден қуып шығару керек полицейскілердің бәрін. Өйткені олар жолбарыстан қорқатын сияқты шынымен де. Полицейскілер дейсің ба не? Қайда ол, түсінбедім. Менің үйімді басып алған ғой полициялар бар ғой. Олар менің үйімді жаңа үй салып алған өздеріне бар ғой. Енді оларды қалай болса да үйден қуып шығару керекпін. Иә, менің жолбарыстарым өте мықты бар ғой. Олар қазір полицейскілердің бәрін қуып шығарады смело. Мен соған шынымен де жақсы болды, базар жоқ. Полицейскілердің бәрін қуып шығару керек болып тұр. Мына жолбарыстарыңызды алып алып менің үйіме жіберу керек шынымен де. Жарайды, қазір жіберемін. Мен сізге 100 мың доллар беретін боламын, егер үйден қуып шығаратын болсаңыз. Давай, давай, үйіңді көрсет енді, кеттік ал. Болыңыз, давай, менің атымнан жүріңіз, қазір көрсететін боламын. Жолбарыстарыңызды бәрін алып алыңыз. Содан кейін бірге барып қазір ана жолбарыстарыңыздың бәрін салып, полицейскілердің бәрін үйден қуып шығаратын боламыз бар ғой. Қазір тұр, жолбарыстарым шақырайын, артыман келсін. Давай, жолбарыстар, келіңдер менің артымнан. Болыңдар, жолбарыстар, жүгіріңдер тезірек. Так, ағана, шынымен де жолбарыстарыңыз қатты жүгіреді екен бар ғой, базар жоқ. Үйге дейін бара алса болды ғой. Уайымдама, менің жолбарыстарым өте мықты бар ғой. Давай, газды бас, үйіңді көрсет тезірек. Қазір жолбарыстарды жіберіп, ана полицейскілердің бәрін үйден қуып шығаратын боламыз. Аға, болды, болды, кеттік ал, үйге барып тезірек жақсы болар еді шынымен де, қуып шығарсақ. Өйткені мен ана үйімді қайтарып алуым керекпін қалай болса да бар ғой. Мәссаған, менің үйімді басып алғанда жыным ұстап тұр бар ғой. Қалай болса да енді сол үшін үйімді өзіме қайтарып алуым керекпін. Аллаға, міне келіп қалдық, осы жерде менің үйім. Қайсы көрсет ал, мынау мана үйің не? Міне осы полицейскілер мені қуып шығаруға, көрдіңіз ба? Қайсы көрейік ал, менің жолбарыстарым дайын тұр. Қазір уайымдама бауырым, ана полицейскілер мені қуып шығаратын боламыз. Ағана, күшің жете ма шынымен де? Қайсы күте тұр, мен команда беремін, өзімнің жолбарыстарым бар ғой. Так, тұрыңыз, енді мен тығылып тұрайын, өйткені қазір мен істеп алуым мүмкін. Сол үшін мына жерді қарап тұрайын бар ғой. Уайымдама, тұрай бер, сол жерде қазір мен шақыратын боламын. Жолбарыстар, мында келіңдер тезірек менің қасыма. Мәссаған, шынымен де мына аға білетін сияқты ғой, деймін, жолбарыстары өте мықты екен бар ғой. Уайымдама, қазір шабуыл жасайтын болады. Ал жолбарыстар дайындалыңдар, ана полицейскілер мені істеп өлтіріп қуып жіберіңдер, жарай ма? Болыңдар, ал кеттік, ал бір, екі, үш. Франклин, уайымдама, қазір баратын болады. Давайте, жолбарыстар, болыңдар тезірек. Ал Коригас, шынымен де жолбарыстар мықты ма екен? Ема, мәссаған, жолбарыстар шынымен де мықты ғой. Ема, түсіп тұрды ғой, базар жоқ, бәрін түсіп тұрды. Давай, давай, жолбарыс, бол тезірек, ана полицейскілер мені қуып шық үйден. Шынымен де бәрін істейін деп жатыр бар ғой. Қазір бәрін істейтін болсақ, бәрі қашып кететін сияқты. Мәссаған, мына жолбарыстар шынымен де мықты екен ғой. Бұл жер жарты полицейскілердің бәрін жеп тастады бар ғой. Енді азақ қалды. Қазір мына үйінде әйтеуір дегенде босататын болды, дұрыс болды. Ема, шынымен де мына ағаға қазір ақшаны төлеу керек сияқты бар ғой. Мынау кім, тағы да түсінбедім, мына жолбарыстар менің адамдармен істеп тастаған ба не? Мынау бастығы ма не? Мынау бәрін аттады жолбарыстар, жігіттер не істеп жатсыңдар?
Кима жолбастар мен атып жатма не? Мәссаң керек болса шынымен жолбастардың бәрін көзің құртып жатпар ғой. Мына жолбастардың оны өлтіреме деп ойлап едім, бірақ та жолбастар бастығы келіп шынымен атты. Аға не болып қалды мына жерде? Жаңа үйіме жолбастар шабуылсады бар ғой. Шынымен де біреу мені үйден қумақшы ғой деймін. Ой аға, я білмеймін, мына жерде қауіпті район ғой, мына жерде бандиттар көп, жолбастар көп. Шынымен де бұл жер сіздерге болмайтын сияқты. Эй, ойнама, біздің адамдар өте мықты, мен жігіттерім бар ғой, көріпсің ғой, бәрін жеп тастағанға жаңа адамдар келетін болады. Қазір скорый шақыру керек, бұлардың бәрін емдеу керек. Мәссаң шынымен де жолбастар істеп тұр ғой, базар жоқ. Эй, сен мына жерде не істеп жүрсің, түсінбедім. Ой аға, мен мына жерге жай жаңа үй іздеп жүргенмін ғой, басқа үйге көшу керек маған. А, давай, давай, басқа үй тауып ал тезірек, бұл үй менікі, түсіндің бе? Бұл жерде полицейскийлер ғана тұрады. А, жарайды, жарайды, болды, болды аға. Так, мәссаң, мына үйден шынымен де полицейскийлерді қуып шығару өте қиын екен бар ғой. Бұл жерге бандиттарды жібердім, жолбастарды жібердім. Бәрібір бұл ешкімнің күші жетпей жатыр. Енді не істесем болады екен шынымен де? Бірақ та мен үйіме бүгін қалай болса да кіріп кетуім керек. Бірақ та кіру үшін мен басқа жолдардың бәрін іздестіріп көруім керек. Бүгін қалай болса да полицейскийлерді үйден қуып шығарып, өзімнің үйіме кіріп алуым керек бар ғой. Бірақ та оны кіру үшін енді маған көп деген жұмыс істеу керек сияқты. Қазір мен алдымен үйіме кіріп, өзімнің заттарымды салып алуым керек. Мына жерде менің киімдерімнің бәрі қалып қалды, базар жоқ. Тек мына жерде менің кроватым бәрі тұр екен, бірақ та осы жерде полицейскийлер ұйықтайтын сияқты бар ғой. Ал менің шкафымда болса, мына жерде заттардың бәрі азайып қалған ба не? Ема, шынымен де киімдерімнің бәрін алып тастаған ғой ана шынымен де. Эй, шығы тезірек. Мәссаған полицейский ұстап алды ма не? Давай, не істеп жүрсің біздің үйімізде, а? Ой аға, мен жай адасып кіріп кеткем, қазір қазір шығам, шығам, болды, болды. Ема, шынымен де полицейский қауіпті екен. Тек қой, шығайын да енді тезірек кетіп қалайын. Енді мына жерге кіру жоқ ма, түсіндің бе? Бұл жердің бәрі камера қосылған. Мынау енді біздің жаңа үйіміз. Бұл жерге айтып тұрмын ғой саған, бөтен адамдар кіруге тыйым салынады деп. Давай, кет тезірек. Болды, болды аға, болды, жарайды, жарайды, кеттім, кеттім. Соны менің заттарым бәрін алып кеткен ғой, шынымен ішінде ештеңе жоқ. Енді бүгін қалай болса да полицейскийлердің бәрін үйден қуып шығарым керек. Бірақ та енді бүгін оны шынымен де бүткіл заттардың бәрін істедім. Бәрібір полицейскийлер мықты болып шықты бар ғой, жол бастан да жеңіп тұрды. Бандиттарды атып тастады. Енді қалай болса да бір шара қолдану керек сияқты. Бірақ та оны келесі жолы тағы да басқа шара қолданатын боламын. Ал достар, бүгінгі видеомыз осы жерден аяқталады. Сендер болсын лайктарыңызды басып, арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Астында қызыл подписаться кнопкасын басып, арнаға жазылып кетіңіздер. Ал енді келесі видеода кездескенше достар, қош сау болыңыздар.